Елімізде әлігінге дейін бюджеттен бөлінген қаражат көп жағдайда дұрыс игерілмей келеді. Бұл мәселе қанша мәрте көтерілсе де, министрліктер мен әкімдіктер сыннан сабағалар емес. Мысалы, көлік министрлігі жол құрылысына бөлінген қаржыны алуын алып толық жұмсамаған. Ал Солтүстік Қазақстан облысы бюджетті дұрыс жоспарламаған. Салдарынан екі жатақхананың құрылысын аяқтауға ақша жетпей қалған. Енді әкімдік тағы 1,7 миллиард теңге қаржы сұрап отыр. Бүгін мәжілісте осындай деректер келтірген Мархабат Жайымбетов бюджет кодексін қайта қарауға шақырды. Барлығыңызға қатысуларыңыз қажет. Бюджет бойынша заң жобасы кезінде аңғарғаным, біраз мемлекеттік органдар бекітілген стратегиялық даму жоспарларындағы өздері межелеген индикаторларға өздері жете алмай жатады. Жасалған жоспары бір басқа, ісі бір басқа. Бұл үлкен проблема. Осындай мәселелер аймақтардың әлеуметтік экономикалық дамуына тікелей әсер етеді.